Assalamu alaikum bауырлар. Бүгін 4-ші дәрісімізді бастаймыз. 4-ші дәрісімізде сол алдыңғы дәрістің жалғасы фатхаға дайындаламыз. Бұда жуан әріптер көбірек кезігеді. Жуан әріптерді фатхамен қалай шығарамыз, соған жаттығатын боламыз. Талаба, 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 назара, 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 раджа'a, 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 غلبة, غلبة, خلق. Жуанды жуан, жіңішкені жіңішке айтуға тырысыңыздар. Ха жуан, лә жіңішке, қа жуан. Халақа, халақа, халақа. Фәәлә, айнды жақсылап шығарыңыздар. А, фәәлә, фәәлә, фәәлә. Кәфәра, кәфәра. Кәфті жақсылап шығарыңыздар. Кәфәра, кәфәра. Мәәкә, мәәкә, мәәкә. Салаха, салаха, салаха. لمع, لمع, لمع. جمع, جمع. حمل, حمل, حمل. هلك. Хәні жақсылап шығарыңыздар. Еркін шығарасыздар дыбысты. Іштен шыққан желді сыртқа ешқандай кедергісіз шығарасыздар. Хәләкә, хәләкә, хәләкә. Вахара, вахара. Ва емес, ва емес. Ва, вахара. Ра фәтхамен жуан болады. Айтып өткенбіз. Вахара, вахара. Оң жақтағы әріптердің жазылуына жақсылап қараңыздар. Мен жерде хәнің 5 түрі тұр, мимнің 5 түрі тұр, ләмнің 3 түрі тұр. Осылай сөздің басында, ортасында жазылатын түрлері. Осыны жақсылап біліп алсаңыздар, оқыған кезде қиналмайсыздар, бірден танисыздар. Жазып жаттаңыздар, түсінбесеңіздер. Алла зейіндеріңізді ашсын. Ассаламу алейкум.